Соңғы мәлімет бойынша елде COVID-19 жұқтырған адам саны 68-ге жетті. Денсаулық сақтау министрлігінің ақпарынша коронавирустан тағы 6 адам анықталды. Дерек Нұр-Сұлтан мен Алматы қаласында тіркелген. Жалпы қазіргі сәтте қауіпті ауруға шалдыққандардың 35-і Нұр-Сұлтанда, 29-ы Алматы қаласында, 2-і Қарағанды қаласында, Ақтөбе мен Алматы облысында бір-біреуден тіркелген. Ал әлемде тәж-тажалды бүгінгі күні 387664 адам жұқтырған дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сенсек, қауіпті кеселден 105324-і сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 16734 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 25000-нан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 195 елде тіркелген. Негізгі ошағы аспан асты елі. Ал Италия, Иран, Германия мен Францияда ауру өршіп тұр. Ал Ақшта коронавирустан қайтыс болғандар саны 593-ке жетті. Ал көрші Қырғызстанда 42 жағдай тіркелсе, Өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 49. Шартарапқа шолу жасасақ, Ухандағы карантин 8 сәуірде аяқталады, яғни қалаға кіруге рұқсат беріледі. Енді 25 наурыздан бастап Хубей елді мекенінің тұрғындары денсаулығын тексеріп болған соң басқа өңірлерге шығуына рұқсат етіледі. Яғни эпидемиядан келетін қауіп төмендегендіктен қоғамдық көліктердің жұмысы да жанданбақ. Еске салайық, 23 қаңтарда 11 миллион тұрғыны бар Ухан қаласында коронавирус эпидемиясына байланысты қатаң карантин енгізілді. Соңғы бірнеше күнде онда індетті жұқтырған тек бір ғана науқас тіркелді. Жалпы Хубей елді мекенінде COVID-19 жұқтырғандар саны 67000-ды құраған болатын. Бүгінде барлығы дерлік құлан таза айығып шыққан. Шамамен 4000-дай адам әзірге дәрігер бақылауында. Құрметті әріптестер, осындай жағдайда барлық мемлекеттік органдар жұмыла жұмыс жүргізуі керек. Бұл береке бірлігіміз сыналатын уақыт. Әрбір дағдарыстың екі жағы бар. Біріншіден, бұл әлбетте қауіп. Бірақ екіншіден, бұл мүмкіншілік. Індет, дағдарыс дегеніміз бұл уақытша өтпелі нәрсе. Біздің алдымызда тұрған мақсат – мүмкіндікті барынша пайдалану, осы дағдарыстан аман есен шығып, одан да мықты болуымыз керек. Біз әр қайсымыз өз міндетімізді жауапкершілікпен орындасақ, бұл қиындықтан тезірек шығамыз деп кәміл сенемін. Президент пәрмені, билік әл дәрмені. Тапсырмаларын шұғыл жүзеге асыра бастады. Алматы облысында әкімдік қызу жұмыста. Амандық Баталов бар ахуалды бақылап отыр. Аудан қалаларды қадағалауға селекторлық байланыс сеп. Азық түлік бағасына мониторинг жасатып жатыр. Мәселен, Сарқанда баға тым шарықтап кетіпті. Аудан әкімі Марат Разбеков сөз естіді. Міне күнде әкеп маған көрсетіп тұрады. Сарканском районе эта работа не ведется. Цены по всем основным видам товаров выросли, деп. Сонда информация берді. Неге істемейсіндер? Разберитесь. Как это сам сельскохозяйственный район? В Талдықорғане посмотри сейчас. Вот. Со складов начали. Выноси жетпесе сұрамайсың ба? Вот сейчас они договорились, картошка кончается, Райымбетский район 20 тонн отгрузит тебе, да? Вы же друг другом должны созваниваться, говорить. Чтобы я такое не слышал, давай работайте. Алматы облысы аграрлы аймақ, азық-түлік тегіс өзімізде өндірілет. Қор мол, мүмкіндіктер зор. Мәселен, Қапшағайда 4000, Үштөбеде 2000 тонна пияз бар. Райымбекте картоп жеткілікті. Ұн комбинаттарының да қоймалары толық. Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясынан да көмек дайын. Тек ұтымды үйлестіре білу керек. Жергілікті әкімдер іскерлігіне сын. Возьмите на контроль. Жарайма? Серік Мелсович тоже. Көктемнің күні жылғазық, Қасым Жомарт Тоқаев халық тоқтығын қамтамасыз етуді тапсырды. Баталып, көктемгі науқанды да күнделікті тексертіп отыр. Биыл аймақ егіс алқаптарын 5000 гектарға ұлғайтып, 966,4000 гектарға жеткізді. Оның басым бөлігі дәнді дақылдар. Себіліп жатыр. Аптада шаруаларға қант қызылшасының тұқымы таратылады. На сегодняшний день весенние полевые работы. Көктемгі дала жұмыстары басталып кетті. Наурыз айы үшін жанар жағармай қоры 5000 тонна болатын. Оның 2-6 тоннасын алдық. Қалғаны кестеге сәйкес келеді. Бастапқы бағасы 186 теңге болатын. Қазір 7 теңгеге шегерді. 6 жанар жағармай базасында дизельдік отын жеткілікті. Су қоры да жеткілікті.
Коронавирус шарықтау шегіне жақын. Президент қауіпсіздік шараларын күшейтуді талап етті. Алматы облысында штаб жүйелі жұмыс жасауда. 21 санитарлық, 84 полиция посты қойылды. Жаман айтпай жақсы жоқ, 150 инфекциялық, 800 провизорлық, 1200-ден аса карантиндік орындар әзірленді. 237 өкпені жасанды тыныс алдыратын аппарат бар. Тағы 83-не сұраныс беріліпті. 754 дәрігер дайын. 551 миллион из резерва правительства. Үкімет резервінен 551 миллион тенге бөлінеді делінген. Оған жеке сақтану заттары мен дезинфекциялық дәрі-дәрмек алсақ деп отырмыз. 1 миллион 700 мың маскеге тапсырыс бердік. Сауда орталықтары басшылары мен аренда үшін төлемақы алмау жөнінде сөйлескелі жатырмыз. Тиісті қаражат бөлінсе, 22 мың адамды уақытша жұмыспен қамтимыз. Батыржан Байжумановтың ақпарынша облыста коронавирус анықтарлық 600 тест бар. 2500 данасына тағы да тапсырыс беріліпті. Облыс әкімі аймақтағы ахуалды 2 сағаттай талқылады. Нақты нұсқау міндеттер белгіледі. Бастысы бар іске ұйытқы президент тапсырмалары бойынша жол картасын шұғыл әзірлеуді тапсырды. Вчера президент, вот я все записывал, то, что он говорил, хотя везде все напечатано. Вот. Сейчас именно в такой тяжелый момент каждый покажет, кто на что способен, вот. Кто как может работать в новом режиме. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Опыт показывает, что наибольшую нагрузку. Тәжірибе тәуекел тобы деп аталатын тұлғалардың медицина жүйесіне үлкен жүктеме салатындығын және олардың арасында өлім жітімнің жоқ екендігін көрсетіп отыр. Олар денсаулығында кінәраты созылмалы аурулармен ауыратын 55 жастан асқан азаматтар. Олардың жұмысқа шығуын барынша шектеп, үйде оқшаулану режимімен қамтамасыз ету қажет. Бұл туралы мемлекет басшысы Ақордада өткен төтенше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссияның отырысында айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев сонымен қатар еліміздегі барлық халыққа қызмет көрсету орталықтарын уақытша жабуы қажет. Бұл ретте барлық қызметтерді онлайн алу мүмкіндігі қамтамасыз етілуі тиістігін қатаң ескертті. Сондай-ақ халықтың кіруі сақталатын қоғамдық нысандарда санитарлық өңдеу талаптары мүлтіксіз орындалуы тиіс. Бұл ретте ешқандай үндеу мен оңтайландыруға жол жоқ деді. Если с дома не можете выйти, наши волонтеры могут вам привезти. Жастарға қызмет көрсету орталығында орналасқан фронт-офис телефонына тыным жоқ. Әсіресе төтенше жағдай орын алғалы жетісу еріктілері жауап беріп үлгермейді. Тұрғындардың көбінің сұрайтыны азық-түлік бағасы, мекен-жайы. Қарттар мен мүгедектер ғана емес, жай азаматтар да тапсырысты үйге береді. Бүгінде азық-түлікті қап-қапқа толтырған волонтерлар тиісті мекен-жайға жеткізу үшін үйді-үйге шықты. Жетісу жастары деген парақшадан көрдім. Содан кейін мамаға айттым, осылай-осылай үйден шықпай-ақ тапсырыс беруге болады екен, хабарласып көрейік деп. Содан кейін сол жерден барлық ақпаратты алып, хабарластық. Ол жерде жаңағы мейірімді жетісу жастары бізге көмектесіп, заказымызды қабылдап алды. Біз ақшасын төлеп, осылай заказда отыр. Көп-көп рахмет айтамыз. Бұл жетісу еріктілерінің мейірімді жетісу тақырыбындағы автоволонтерлар акциясы. Бүгінге дейін Талдықорғанда 15, облыс бойынша 5 іске асты. Еріктілер таңертеңнен кешке шейін жауын шашынға қарамай үзіліссіз жұмыс істейді. Көріп осыны, со бойынша беріп отырмыз заказ. Рахмет алып келгендеріңізге. Бұл шара негізі қалай жүріп жатыр? Елдер, жанды біз Инстаграм арқылы хабарландыру бердік. Сіз үйде отырыңыз. Қандай азықтылық керек екенін айтасыз. Жанды біз магазиндермен жанды келісіп шартқа отырып алғанбыз. Сол жерге төлейді. Жанды біздің авто волонтерлар қаладағы сол белгіленген азықтылықтарды үйлеріне әкеп береді. Бұл жанды халықтың далаға шықпауына, үйде отыруына үлкен бір жақсы бір септігін тигізіп отыр. Иә, бұл жоба қазіргідей карантин тұсында халық үшін тиімді болып тұр. Игілігін көріп, жетісу еріктілеріне алғыстарын айтуда. Жалпы акция облыс орталығында ғана емес, аудан қалаларда да іске асырылады. Елдана Серікбайқызы, Жаслан Шымкенже, жетісу телеарнасы. Коронавирустың етек алуына жол бермей, қауіптің алдын алу мақсатында облыстың барлық аудан қалаларында залалсыздандыру жұмыстары күшейтілген режимде. Ал Көксу ауданында дезинфекция жұмыстары күнделікті атқарылады. Мамандар әсіресе көп жүретін алаңдарға, автобекет пен қоғамдық көліктерге, сонымен қатар барлық ғимарат маңына санитарлық тазалық жұмыстарын жүргізіп отырады.
Көксу ауданында жұқпалы індеттің алдын алу таралуына жол бермеу мақсатында заласыздандыру жұмыстары күшейген. Тазалық шарасы аймақта елімізде төтенше жағдай жариялаған уақыттан бері басталды. Жауаптылар күнделікті екі уақыт ауданды заласыздандырып отырады. Ол үшін арнайы штаб құрылған. Көксу ауданының әкімінің тапсырмасына сәйкес аудан тұрғындарының денсаулығын сақтау мақсатында күнделікті залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстар негізінен Көксу ауданының елді мекендерінің әр аумақтарында жүргізілуде. Бұл жұмыстар адамдар көп шоғырланған, жаңағы балалар ойын алаңдары, көп пәтерлі тұрғын үйлердің аумақтары немесе басқа да ғимараттардың аумақтарында жүргізілуде. Ал өз қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында әр сауда орындары мен мемлекеттік қызметкерлерде жауапкершілікті түсініп, бөлмелерін жиі ылғалды тазалау жұмыстарын атқарып отыр. Ғимараттың есік терезе тұтқаларын тазартып, жұмыс орындарының құрамында хлор ерітіндісі бар қоспамен заласыздандыруда. Жалпы бұл ауданда дезинфекция жұмыстары арнайы техникалардың көмегімен іске асуда. Мұндай техниканың үшеуін кезіктіруге болады. Әрбірі 11 литр сұйықтық шашуға қауқарлы. Мамандардың айтуынша, дезинфекция жұмыстарына арналған қоспа Алматы қаласынан әкелінген. Жеткілікті. Залалсыздандыруға арналған гипохлорид натрияның жағымсыз иісі мен зияны жоқ дейді. Тек қызметкерлер өз қауіпсіздігі үшін маска тағу міндеттеледі. Айта кетейік, ауданда санитарлық тазалық жұмыстары еліміздегі жарияланған төтенше жағдай алынғанша жалғасады. Елдана Серікбайқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Тәртіпке бағынған ел құл болмайды. Бауыржан Момышұлының осы нақыл сөзі тап қазіргі төтенше жағдайда аса қажет ақ. Алайда мұны пысқырмайтындар да бар. Жуырда облыста 4 азамат Алматы қаласы мен шектес тосқауыл бекеттерін заңсыз айналып өтпек болыпты. Атап айтқанда 1986 жылы туған Түркістан қаласының тұрғыны еліміздегі төтенше жағдай тәртібін бұза отырып, Алматы қаласының аумағына Ақсай өзені арқылы жасырын өтуге тырысты. Екінші жағдайда 1968 жылы туған өзіміздің Алматы облысының тұрғыны осы әдіс арқылы карантин жарияланған қалаға өтуге әрекеттенген. Тағы да бір жағдай ол Алматы облысының тұрғыны Іле ауданының Покровка елді мекенінің маңында орналасқан номері 22-ші тосқауыл бекеті маңында ұсталды. Төртінші құқық бұзушы 2000 жылы дүниеге келген Қырғызстан елінің азаматы болып шықты. Шетел азаматшасының өзімен бірге ешқандай құжаттары болмады. Қазіргі жағдайда аталған азаматтардың әрекеттері қолданыстағы заңнамаға сәйкес қатаң жазаланатыны белгілі. Ұсталған азаматтарға Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің 476 бабына сәйкес хаттама толтырылды. Сондай-ақ мамандандырылған ауданаралық сотының шешімімен олар 5 тәулік мерзімге әкімшілік қамаққа алынды. Ал Қырғыз Республикасының азаматшасы барлық жағдай анықталғанға дейін қабылдау тарату мекемесіне орналастырылды.